Тәртіп сақшылары жедел алдын алу шаралары кезінде Ақтөбеліктің көлігінен ақ бөкеннің 31 дана мүйізін тапты. 32 жастағы жүргізуші оны көліктің жүк салғышына жасырған. Тәркіленген мүйіздер сараптамаға алынды. Күдікті 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан шектелуі мүмкін. Рейдтік шараларды жүргізу барысында полиция департаментінің жергілікті полиция қызмет басқармасы қызметкерлері Охотзоопром мекемесінің қызметкерлерімен бірлесіп мал базары маңындағы Богословка тасжолында 32 жастағы жүргізушінің басқаруындағы ВАЗ-2110 автокөлігін тоқтатты. Автокөліктің салонында 32 жастағы жолаушысы болған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339 бабы 1-ші бөлігі бойынша тергеу әрекеттері жүргізілуде. Сондай-ақ тәркіленген ақбөкен мүйіздерін қайдан алынғаны анықталуда.